Айта кеткеніміздей, облыс бойынша көздік жауапты науқанның бірі қант қызылшасын қазу басталды. Биыл дала еңбеккерлердің алдында мыңдаған гектар жердің тәтті түбірін жинап алу міндеті тұр. Қазір бұл іске Меркі, Шу және Жамбыл мен Байзақ аудандарының жекеленген шаруалары кірісіп те кетті. Биыл облыс бойынша балтамыр еккен еңбеккерлердің егістік алқабында қант қызылшасының шығымы өте жақсы. Бір техникалық дақылдың өзі 7-8 келеден бастап 10 келеге дейін тартуда. Ендігі мәселе оны жеткізу мен өткеруде болғалы тұр. Өнімін зауытқа өткергендерге былтыр 40 теңгеден берілсе, биыл да сол қалпында қалмақшы. Ал тасымалдауға өткен жылы 5 теңгеден төленсе, биыл төмендеу болғалы тұр. Оған әрине шаруалар алаңда. Былтыр шамамен 4000 тоннадай қант қызылшасын өткізгенбіз. Ол кезде 40 теңгеден төледі. Ол жақта еще скидкасы бар етін. И одан бөлек жолға бізге 5 теңге қосып берген. Біз қалтамыздан 2 теңге қосып, жолға 7 теңге төлеген болатынбыз меркеге тасу үшін. Биыл жағдай мүлдем қиын болып тұр. Биылғы жағдай қант қызылшасы өткізбек тұрмақ қабылдау мәселесі қазір қиын болып тұр. Сағыз зауытқа сыймайтын мәселе болып. Бізге беретін қазіргі жолға беретін ақшасы 3 теңге, былтыр 5 теңге берсе, биыл 3 теңге еще зачетный вес таза салмағына ғана береміз жолға деп 3 теңге деп айтып жатыр. Әйтсе де облыстық ауыл шаруашылығы басшыларының айтуларына қарағанда шаруалардың алаңдауға негіз жоқ. Министрден бастап облыс әкімінің бақылауында тұрған балтамырды өткізу мәселесі оңды шешімін табатын болады. 450 мың тоннасын меркі зауыты қабылдаса, артылған 150 мың тоннаны Жетісу өңірінде өндіріс орындарына жеткізілмекші. Тасымалдау құны да шешіліп бекітілген. Олар фермерлерге тасымалдаудың жартысын, жарты шығынын өтеп отыр. Қазір 3 теңге мерке қан зауыт тарапынан төленетін болады. Қалған 3,5 теңге, 4 теңге енді келісуіне байланысты фермер өз қалтасынан төлейді. 25 теңге субсидияны алады өткізген қант қызылшасы үшін. Қант зауыты 15 теңге 1 килограмм қант қызылшасы үшін өзі төлейді. Фермер былай айтқан кезде 40 теңгесін әр килограмм қант қызылшасы үшін алады. Меркіде ашылған қант қабылдау пунктінде бүгінде әр өңірден балтамыр жеткізіліп жатыр. Оны тазалап өндіріске жіберу, әрі қарай өңдеп, отандық өнім қант шығару сияқты қат-қабат жұмыстарда басталып кетті. Қызылшаны қабылдау қараша айының соңына дейін жалғасатын болады. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.